Жыл сайын оқу жылының басында өтетін спорттық шара биыл ерекше деңгейде ұйымдастырылды. Қаладағы оқу орындары мен мектеп оқушылары шақырымға жүгіріп, өзара жеңімпаздарды анықтады. Сонымен қатар кешенді түрде спорттық сайыстарда қолға алыныпты. Таңсәріден 2000-ға жуық түркістандық өрендер 3 шақырым жерді жүгіріп өтті. Жыл сайын өткізілетін жоба болғандықтан бұл бағытта өрендердің бірқатар тәжірибесі бар. Мен осы жалпы оқу қыздарының арасынан 9-ші орын алған болатынмын. Ол жарыста керемет тартысты өткен болатын. Марафонға келіп отқан мақсатымыз салауатты өмір салтын ұстану, және де барлықтарыңызды осы салауатты өмір салтын ұстануға шақырамын. Біз осы марафоннан жеңіспен ораламыз деген үміттемін. Кейбір командалар қызу сайысқа әзірленіп келгендер көрініп тұр. Мәселен, индустриалды педагогикалық колледждің бір топ студенттері жылдағыдай жоғарғы нәтижеге қол жеткізуге ниетті. Осы денсаулық күні ұйымдастырып отқан марафонға қаншама студенттер жиналып отыр. Яғни бұл жастарға берер тәлімі және тәрбие жағынан мағыналы болып келмек. Бүгінгі таңда айбыны асқақ, тұғыры биік, төрт көліне мен терезесі теңескен тәуелсіз еліміздің рухани астанасы Түркістан қаласында болып жатқан бұл марафонға жастар сіздер қош келіпсіздер. Және де алдағы уақытта зиянды әдеттерден аулақ болып, осында үлкен марафондарға қатысып, тұғырымызды және бәсекеге қабілеттілі екенімізді көрсете білейік. Биылғы денсаулық марафоны жылдағыдан өзгерек. Аталған іс-шараның аясында спорттық сайыстар мен би сайысы, тақырыптық көрмелер де бой түзеді. Бір күнге созылған денсаулық күнінің соңында қала басшысы жүзден жүйріктерге алғыс хат табыс етті. Түркістан қаласынан Нұргүл Тапаева, Бауыржан Есбеков, Бауыржан Базылов, оңтүстік ақпарат.